Барлықтарыңызға қайырлы күн. Wheel of Names ойынның PowerPoint вариантын көрсетпекшімін. Ол үшін PowerPoint страничка ашып аламыз, бетін видеодағыдай тазалап аламыз және главное вставкаға кіріп диаграмманы таңдаймыз. Ол жерден шеңбер тәрізді формасын таңдап аламыз және окейді басамыз. Экранның бетіне диаграмма түседі және Excel парақшасы ашылады. Excel парақшасын жоғарыға көтеріп кеңейтіп аламыз да ішіне 20 деген санды теріп барлық ячейкаға сол санды келтіріп аламыз және бірінші қатарға оқушылардың атын жазып X-ті басып шығамыз. Енді Excel жазған оқушылардың аттары астына түседі. Оны бетіне түсу үшін название диаграммы алып тастаймыз, легенда деген стрелочканы алып тастаймыз, подписи данных дегенді белгілейміз. Стрелка бойынша өтіп дополнительные параметры дегенге кіреміз. Значение дегенді алып тастаймыз және значение ячеек дегенді белгілеп аламыз жанында. Сол кезде Excel парақшасы ашылады. Оны кеңейтіп алып оқушылардың атын белгілейміз. Сол кезде ол астындағы лист болып түседі. Окейді басамыз, шығып кетеміз. Енді главныйға барып оқушылардың атын көлемін өзгертеміз. Көлемін өзгертеміз, жирный және S-пен белгілген белгіні басамыз және түсін өзгертіп аламыз. Осылай түсін өзгертіп алғаннан кейін главное бөліміне өтіп шеңберді белгілеп аламыз. Главное бөліміне өтеміз де эффекты фигуры дегенге кіреміз. Бұл біздің фигурамыз, диаграммамыз әдемі көріну үшін керек. Осылай таңдап алғаннан кейін мышканың сол жағын басып диаграмманың түсін келтіріп әдемілеп аламыз. Әр бөлігін 2 рет түртіп отырып жасаймыз. Одан кейін Google-ға стрелка GIF деп жазып, стрелка GIF форматында таңдап аламыз. Копировать етіп, Google-ға әкеліп қоямыз. Google-да ортасына түсу керек. Шеңбердің шетіне түссе, ол дұрыс жасалмай қалады. Қойып аламыз. Және диаграмманы таңдап, область анимация деген таңдап, ішінде время деген бөліміне өтіп, бірінші видеодағыдай рисунок 6 дегенге дейін таңдап алуымыз керек. Тексеріп көреміз. Шеңбер айналады, бірақ тоқтамайды. Оны тоқтату үшін диаграмманы белгілеп аламыз. Анимацияға кіріп, добавить анимация деген бірінші возникновение деген таңдап аламыз. Одан кейін жоғарыда берілген диаграмманың біріншісін таңдап, время деген бөліміне өтіп, астында видеодағыдай белгі бойынша рисунок 6 дегенін таңдап алып, окейді басамыз. Тексеріп көреміз. Шеңбер айналады, стрелканы басып және тоқтайды. Стрелка бойынша
тоқтап айналып тұр. Енді келесі Google-ға өтіп, өзімізге кез келген бір фонды таңдап аламыз. Мысалы, мен сыныптың фонын таңдадым. Өзімізге ұнағанын таңдап, копировать етіп, жаңа диаграмма тұрған бетімізге қоямыз. Форматын келтіріп аламыз. Мышканың оң жағын басып, на задний план дегенді бассақ, суретіміз артқа түседі. Ал диаграмма бетіне шығу керек. Тексеріп көреміз енді. Слайд-шоуға барып, әнеки бұл өздеріңізде интернет жоқ жағдайда өте керемет ойын болып табылады, оқушыларға қызықты болады.